Барлықтарыңызға сәлем, математиканы жаттауды емес, түсінуді үйрететін Бекзат ағайларыңыз байланыста. Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мынандай түр қорқынышты әдеттегідей логарифм мен көрсеткіштік функциялардың коллаборациясынан құралған бір монстр есепті шығаратын боламыз. Мына есепті паузаға қойып, міндетті түрде өзіңіз шығарып көріңіз. Одан кейін менің видеомды көріп, қатемен жұмыс жасайтын боласыздар. Видеоны бастамас бұрын арнаға жазыл, колокольчикті бас, лайк, комментарий басуды ұмытпағайсың. Кеттік. Көрсеткіштік, өйткені x-тің көрсеткішінде бізде логарифм, екеуі коллаборация екен. Шығарудың жолдары өте көп, негіздері бірдей қалдырып кетеміз деген сияқты методтарды қолдануға болады, алайда ескермей кететін бір жайттар бар. Сондықтан мен шығарудың мынандай бір жолын көрсетейін. Екі жағын логарифмдаймыз. Неше негізде? 3-тен 1 көріп тұрмыз, екеуінде де, значит, 3-тен 1 негізінде логарифмдаймыз. Логарифм 3-тен 1 негізінде. Ескере кететін бір жай. Достар, мынау логарифмнің квадраты алдына шығаруға болмайды. Мынау аргументінің квадраты алдына шығаруға болады. Окей, осы моменттерді ескерсек, онда жаза берейік. Жазамыз. Логарифм 3-тен 1 негізді, имнақта аргументі x дәрежесінде 3 бөлінген 2 минус логарифм 3-тен 1 негізді x-тің квадраты, үлкен немесе тең болады екен логарифм 3-тен 1 негізді x, тоже дәрежесінде бізде мына логарифм квадрат x, 3-тен 1 негізді, және де минус 3 бөлінген 2 болады екен. Хорошо, логарифмнің негізгі қасиеттерін пайдаланамыз. Аргументінің мына дәрежесі, ол алдына не болып түседі екен? Коэффициенті сияқты түседі. Көбейтіліп түседі деген ұғым ретінде түсінсеңіздер де болады негізінде. Мына жақта 3 бөлінген 2 минус, мына бір алдындағы 2-ні түсіреміз. Түсірген кезде ескере кететін бір жайт. Аргументі егерде бізде жұп дәрежелі болса, сол жұп дәрежесін біз алдына түсіретін болсақ, онда страховка ретінде біз модуль қоюымыз керек. Соны ескеруіміз керек. Бірақ енді мыналарда енді не жоқ қой? Модуль жоқ. Енді бұл жұп дәреже болып тұрған жоқ. Сондықтан енді модуль қоймай қойсақ та болады. Не үшін екенін қазір толық айтып беретін боламын. Окей, логарифм 3-тен 1 негізді x, мына алдына 2 түсті, кстати. Сыртындағы логарифм бізде 3-тен 1 негізді x, енді үлкен немесе тең болады екен. Логарифм 3-тен 1 негізді квадрат x минус 3 бөлінген 2, және де сыртында логарифм 3-тен 1 негізді x қалады екен. Окей. Барлығы дұрыс. Окей. Енді біз мынаны түсінуіміз керек. Бұл логарифмнің квадраты деген, ол значит логарифмнің жалпы сыртындағы квадрат дегенмен тең. Осы жерден бірінші очередь арам пиғыл еске түсіреміз. Жаңа айнымалы енгіземіз. Логарифм 3-тен 1 негізді x-ті какой-то бір т-ға теңестірсек болады екен. Демек, мына өрнектеріміз бізде более қарапайым 3 бөлінген 2 минус 2 т, мына жақта т үлкен немесе тең, т квадрат минус 3 бөлінген 2, және де мынаусы т болады екен. Хорошо, барлығын бір бетке өткізейік. Мына жақта тұра берсін. 3 бөлінген 2 минус 2 т, т минус т квадрат минус 3 бөлінген 2 т үлкен немесе тең 0. Енді мына өрнектерді теріс таңбамен өткіздік, минус болып өтті, ештеңе қалмағаннан кейін оң жағында біз не істедік? Жай ғана 0 деп жаздық. Енді ортақ көбейткіштері бар екен. Қазір мен жақшаны ашсам, просто кубтық шығып кетеді. Ол бізге керек емес. Сондықтан жай ғана жақшаны аша салайын. Сонда сыртында т тұр, мына жағында 3 бөлінген 2 минус 2 т тұр, одан кейін минус т квадрат, мынау таңбасы әсер етеді екеуіне де, мынаған да көбейтіледі. Сонда плюс 3 бөлінген 2 болады екен, үлкен немесе тең 0-ден. Осы жақтан дальше шығарамыз. Мен бөліп қоя салайын. Т 3 бөлінген 2-ге 3 бөлінген 2-ні қосатын болсақ, енді 1,5 3 болады ғой.
мынау тұра береді, мынау тоже тұра береді. Минус т квадрат минус 2t и плюс 3 үлкен немесе тең 0 дейін. Окей, түбірлерін табамыз. Енді бұны теңсіздік ретінде қарастырмай, теңдеу ретінде қарастырып, обратная подстановка істеп, содан кейін шығарған енді негізі ыңғайлырақ болады деп ойлаймын. Сол үшін давайте былай жазайық. Т, мына жақта енді барлығын минус 1-ге көбейтетін болсақ, т квадрат плюс 2t минус 3 болады екен, и теңсіздік таңбасы өзгереді. Неге? Өйткені мына жағын мен екі жағын минус 1-ге көбейттім. Сонда мынау екеуі минус пен минус плюс болып кетеді екен, мынау плюс болып тұр, керісінше теріс таңбаға айналады екен. Теңсіздік таңба өзгерді, болады. Нөлдерін табайық. Т тең болады екен 0, и мынау вет атамның айтуы бойынша түбірлері т тең болады екен минус 3, және де т тең болады екен бізде 1-ге. Не үшін? Екеуін көбейтсең минус 3, екеуін қоссаң минус 2. Болып, шығып тұр ма? Шығып тұр. Значит, обратная подстановка біз есімізден шығармаймыз. Логарифм 3-тен 1 негізді x, ол бізде т-ға тең, да? Значит, бірінші логарифм 3-тен 1 негізді x тең болады екен 0-ге. Екінші логарифм 3-тен 1 негізді x тең болады екен 1-ге. Одан кейін үшінші логарифм 3-тен 1 негізді x тең болады екен минус 3-ге. Хорошо. Логарифм негізгі анықтамасы бойынша пайдаланамыз қасиетін негізінің оң жағындағы дәрежесі. Негізінің оң жағындағы дәрежесі. Негізінің оң жағындағы дәрежесі. 3-тен 1-дің дәрежесі болады ғой, сонда x-тің, мынау 3-тен 1-дің 0 дәрежесі, ол тең болады екен 1-ге. Вот, значит, x тең болады 1 деп жазып қоямыз. Сонда x тең болады екен 3-тен 1-дің 1 дәрежесі. X тең болады екен 3-тен 1. Одан кейін x тең болады екен 3-тен 1-дің минус 3 дәрежесі. Минус дәреже аударып жібереді 3 болады. 3-тің 3 дәрежесі бізде 27-ге тең болады екен. Все, осылай сызамыз. И осы жақтан сызайын. Барлығын біреуіне сызам, боялады ма? Боялады барлығы. Мына жақта ең кіші түбірі бізде 1 бөлінген 3 болып тұр. Одан кейінгі түбірі бізде 1 болып тұр. Одан кейінгі түбірі бізде 27 болып тұр. Вот. Мына бір алдына қараймыз. Мынанікі плюс. Мына ең үлкен көп мүшенің дәрежесінің алдындағы таңбасы плюс болып тұр. Екеуі де плюс, значит плюс, минус, плюс, минус. Бізге кіші аралық керек. Демек, минус таңбасын қамтитын аралықтарды аламыз. Вот, осы аралықтар біздің шешіміміз болады. Бірақ жауабын жазуға біз ешқалай асықпаймыз. Неге? Өйткені біз анықталу облысын қарастырмадық. Анықталу облысы біздің жағдайымызда. Вот, біздің жағдайымызда анықталу облысын осы жаға жазып қоя салайын. Анықталу облысы ол, мынау квадрат түскеннен кейін мына модуль болды. Модуль x үлкен 0-ден. Окей, мынау енді жай ғана x үлкен 0-ден болды. Қалған барлығы вроде қамтып тұр. Аралықтарды. А мынау екеуі на самом деле одно и то же. Сондықтан жай ғана бізде үлкен 0-ден болса жеткілікті екен. Мұнайға сыза салсақ та болады, в принципе. 0 деген мына жақта тиісті емес, үлкен болу керек осыдан. Демек қиылысып тұрған аралықтар. Мынау аралық қиылысып тұр. Және де мынау аралықта қиылысып тұр екен. Жауабын жазуға дайынбыз ба? Жауабын жазуға дайынбыз. Бізде шешімі x тиісті болады екен. Жай жақша 0-ден 1 бөлінген 3-ке дейін. 1 бөлінген 3 қоса алғанда, және де 1-ден 27-ге дейін. 27-ні қоса алғанда, және де 1-ді қоса алғанда. Бұл біздің осы бір күрделі теңсіздігіміздің шешімі болып табылады екен. Видео ұнады ма, достар? Видео ұнаса, міндетті түрде арнаға тіркеліп қойыңыздар. Және де осындай есептер сіздерге қиындық туғызатын болса, математикадан ұбт-да таңдап алып, вообще не істегіңіз келетінін, даже қандай мамандыққа түсеріңізді, қалай дайындықты бастарыңызды білмесеңіз, міндетті түрде описаниядағы номерға жазыңыз, мен сізге толық консультация беретін боламын. Біздің курста математиканы 0-ден бастап үйретеді, сондықтан міндетті түрде сізді өзімнің курсымда күтетін боламын. Сіздермен болған Бекзат ағай, келесі көріскенше сау, және де файтинг.